Жол ережесімен көлік жүргізуді өз бетімен меңгеріп жүргізуші куәлігін алуға болады. Жүргізуші куәлігін беру және автокөлікті рәсімдеу ережесіне биылғы жылдан осындай өзгеріс енгізілді. Енді ешқандай автомектепте оқымай-ақ өз бетіңмен дайындалып емтихан тапсыруға болады. 40 тест сұрағына дұрыс жауап беріп 12 жол ережесінен мүдірмей өтсеңіз болғаны. Айжан Бакеева бүгінгі емтиханға 4 ай дайындалыпты. Бойжеткен жүргізуші куәлігіне ешқандай автомектепке бармай-ақ қол жеткізгісі келген екен. Ол өзіне берілген 40 сұрақтың кем дегенде 32-сіне дұрыс жауап беруі тиіс. Мен 3 ай машина жүргізуге дайындалып, мне бүгін тест тапсыруға келдім. Әрине де 40 сұрақтың ішінде кейбір түсінбеген сұрақтар болды. Мұнда келіп тесттен ең жоғары ұпай алатындар көп, бірақ мына бұралаң жолмен жүріп барлық жол ережесін тәжірибе түрінде көрсетуден сүрініп жататындар көп. 12 кедергіден 20 минутта ереже бұзбай өту керек. Әр қателікке айыппұл саналады. Оның саны 100-ден асса үміткер бұл емтиханнан өткен жоқ деген сөз. Жүргізушіге 7 күн сайын мұндай 3 мүмкіндік беріледі. Оның барлығынан мүдірсе тек 5 айдан кейін ғана қайта тапсыруға болады. Көлікпен кедергілер арқылы өтіп 90 градустық бұрылыстар жасау. Аталған тапсырмаларды тек көлік айдауды жақсы меңгерген адам ғана мүлтіксіз орындай алады. Бұл үшін рөлді дұрыс бұрып, жылдамдықты қадағалап отырса жеткілікті дейді инструктор маман. Биыл 210 адам жүргізуші куәлігін алу үшін тест тапсырған екен. Оның 30% сыннан өтпей қалған. Ал өз бетімен дайындалып автомектептің білімінсіз келіп емтихан тапсырған 98 адамның 58-і куәлік алып автокөлік тізгіндеп жүр. 7 июня текущего года. Биылғы жылдың 7-ші маусымында жүргізуші куәлігін беру мен автокөлікті рәсімдеу ережесіне өзгерту енгізілді. Енді осы уақыттан бастап азамат жүргізуші куәлігіне оқымай-ақ қол жеткізе алады. Өз бетімен дайындалған адам бізге келіп бірінші тест тапсырады. Кейін көлікте жүріп емтиханнан өтеді. Көрсеткіші ойдағыдай болса жүргізуші куәлігіне ие болады. Қазір жігіттерден қарағанда қыздар бұл жағынан озып тұр. Еске сала кетейін, көлік жүргізіп үйреніп жүрген адамдар мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына келіп сынақ емтиханын тапсыра алады. Бұл үшін мұнда 4 көлік қарастырылған. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.